мультфильмдерді еш алаңдамай көретінбіз, бірақ та жылдар өте көрермендер олардың ішінен ешкім білмейтін қорқынышты құпияларды байқай бастады. Кейбір теориялар тіпті кезінде біз жақсы көрген басты кейіпкердің жаман екенін айтады. Сәлем достар, сіздермен бірге бұл мен Мистер Жаз. Менің арнама қош келдіңіздер. Бүгін біз бала кезімізде көрген мультфильмдердің ащы құпияларын айтатын боламыз. Ал сіздер видео басылмай жатып не істеу керектігін білесіздер. Арнаға тіркеліп видеоға аямай лайктарыңызды басып кетіңіздер. Ал ендеше біз видеомызды бастаймыз. Біздің тізіміміздегі ең бірінші мультфильм ол Маша мен Аю. Достар, дәл осы мультфильмді біз бала кезімізде кәдімгідей қатты жақсы көретін едік. Барлығымызға бұл мультфильм былай таныс, бұзық қыз бен мейірімді Аюдың бастан өткен оқиғалары. Бірақ интернетте дәл осы мультфильмге қорқынышты теория бар. Қазір біз соларды талдап бастаймыз. Алдымен бір нәрсеге назар аударайық. Маша орманда жүреді, ол қасқырдан қорықпайды, Аюдан қорықпайды, тіпті кез келген қауіпті нәрсеге күліп қарайды. Бірақ та одан да қызығы, біз Машаның ата-анасы мультфильмде ешқашан көрмедік. Жарайды, оның ата-анасы былай тұрсын, біз мультфильмде жалпы адам баласын мүлдем кездестірмейміз Машадан бөлек. Кейбір фанаттардың ойынша бұл кездейсоқтық емес, яғни айтқанда Маша ол психопат, барлығымыз білетін тентек, еш нәрседен қорықпайтын Маша ол жындыханаға түскен, есінен алжасқан қыз. Ал осы болып жатқан оқиғалардың барлығы оның өзінің шығарып алған ертегісі, яғни біз сол ертегіні тамашалаймыз. Бірақ теория бұнымен бітпейді. Көп адамдар Машаның мінез құлқын нақтылап алған болатын, және ол өте қатты кейіпкер белсенді. Ол бір жерде отырмайды, үнемі қозғалыста жүреді. Үнемі бір нәрселерді бұзып, проблема туғызып тұрады. Тіпті қауіптің не екенін де білмейтіндей. Сол себепті кейбір адамдар Маша бұл әлемді басқаша көреді деп ойлайды. Тағы бір қызық нәрсе бар. Аю бұрында циркте өнер көрсетіп, адамдардың қатарында болған. Яғни адамдарға жұмыс жасаған. Дәл оның үйінен біз әртүрлі медалдар мен марапаттарды көруімізге болады. Ол адамдардың бар екеніне нақты дәлел. Бірақ қазір ол жалғыз. Сол себепті адамдар Аюды жалғыздықтан қиналады деп жатыр. Ал Маша оның өмірінде кенеттен пайда болғандықтан ол оны ешқашан тастап кетпейді. Әрине бұл жай ғана теория, достар. Егер де сіздерге бұл заттар қызық болатын болса, сізде дәл осындай ақпараттарды мультфильмді көріп ақ тауып алсаңыздар болады. Және де комментарияға өз пікіріңіз бен өз теорияңызды жаза кетіңіз. Келесі мультфильм ол біздің балалық шағымыздағы ең танымал мультфильмдердің бірі, ол Шрек мультфильмі. Бұл мультфильмді білмейтін адам жоқ шығар. Егер ұмытып болған болсаңыздар, немесе араларыңызда бұл мультфильмді білмейтін адамдар болса, қысқаша сюжетін айта кетейін. Фаркуат деген билеуші ханшайым Фионаны өзіне алу үшін мұнарадан оны құтқарып алғысы келеді. Бірақ ол өзі бармай, бұл тапсырманы Шрекке береді. Шрек мұнараға барып айдаһардан өтіп Фионаны алып шығады. Bir қарағанда бұл кәдімгі ертегі сияқты болып көрінеді, бірақ та интернетте дәл осы мультфильмге өте қатты қараңғы теория бар. Фиона сол мұнарада көптеген жылдар бойы жалғыз өмір сүрген, ал оны күзетіп тұрған жалғыз нәрсе ол айдаһар. Сонда негізгі сұрақ пайда болады: осыған дейін келген рыцарьлар қайда кетті? Фильмде көрсетілгендей Фионаны құтқарып алуға көптеген рыцарьлар келген, және олардың көбісі аман шықпаған. Әрине көбісіміз ойлаймыз оларды айдаһар өзіне ас еткен деп. Бұл дұрыс пікір, бірақ та көптеген фанаттар мультфильмнен қорқынышты нәрсені тауып алған болатын. Ол қандай десеңіздер, бұл кадрда адамды қалай тамақ ету жайлы суреттер мен жазулар, яғни ақпараттар көрсетілген. Әрине біз білетіндей сарайда тек қана екі адам тұрады: Фиона және ештеңені білмейтін, ештеңені түсінбейтін айдаһар. Ал енді ойланып көріңіздер, Фиона бұл жерде неше жылдан бері отырды және ол ешқайда шықпады. Демек, Фиона тамақ жемек қалай тірі қалған? Әрине достар, кітаптағы жазуды айдаһар түсінбейтін болса, оны тек қана Фиона түсіне алады. Демек, Фиона осыған дейін келген рыцарьларды ана тұрған кітаптағы жазулармен, суреттермен, ақпараттармен ас етіп отырған, сондықтан ол аман қалған. Тіпті мультфильмде ол Шрек келген кезде қатты таңғалмайды. Әрине бұл тек фанаттардың ойы. Өмірде Шрек ол комедия, балаларға арналған мультфильм болып келеді. Сондықтан арқайын еш алаңдамай көре беріңіздер. Мүмкін сіздерде тағы бір қорқынышты құпияны көріп қаларсыздар. Келесі
мультфильм көліктер мультфильмі. Егер ұмытып қалсаңыздар, қысқаша түсіндіріп кетейін. Бұл әлемде тек қана көліктер өмір сүреді, ал басты кейіпкер барлығымызға ұнайтын Маккуин жарыс көлігі. Ол жарыстарға қатысып атақ даңқ іздейді, бірақ ол шағын ауылға түсіп қалғаннан кейін ол жерде достар тауып, өмірдің тек қана жарыс емес екенін түсінеді. Бір қарағанда жай ғана мультфильм секілді болып көрінеді, бірақ адамдар дәл осы мультфильмнен қайдадан бір қорқынышты құпия тапқан болатын. Негізгі сұрақ, біз байқағандай бұл әлемде ешқандай да адам жоқ, тек қана көліктер. Бірақ соған қарамастан көптеген адамдарға арналған үйлер бар, гараждар бар, тіпті көліктердің есігі де бар. Олар егерде өз бетінше өмір сүрсе, оларға есіктің не керегі бар? Сонда негізгі сұрақ туындайды, егерде адамдар жоқ болатын болса, дәл осы заттар кімге және не үшін жасалған? Кейбір фанаттардың ойынша бұрын адамдар болған. Иә достар, дәл осы әлемде бұрын адамдар болған, және де дәл қазір біз өзіміз көріп жүргендей ғимараттар да болған. Бірақ бір уақытта белгісіз үлкен апат болған. Кейбір теорияларда бұл экологиялық апат, немесе соғыс, немесе технологияның бақылаудан шығуы деп айтылады. Сол апаттардан кейін адамдар жоғалып кеткен. Теория бойынша адамдардың өздері жасаған технологиялары кейін өздеріне шабуыл жасап кері әсер еткен. Яғни жасанды интеллект немесе автожүйелер кейін өздігімен ойлана бастаған. Сөйтіп адамдардың орнына жаңа әлем қалыптасқан. Достар, өздеріңіз білетіндей қазірде дәл осы зат орын алуы ықтимал. Себебі қазір жасанды интеллект қатты дамып бара жатыр. Бұл біз күтпеген болашақ болуы да мүмкін, оның болмауына кім кепіл? Келесі теория Питер Пен мультфильмі, яғни ертегісі жайлы. Қысқаша түсіндіріп кетейін, Питер Пен ол ешқашан өспейтін бала. Ол Неверленд деген аралда өмір сүреді. Ол жоғалған балдармен ойын ойнап, капитан Зұлым Кракпен бірге күреседі. Ал Уэнди мен және оның бауырларын дәл осы Лондоннан алып кетеді. Ең маңызды сұрақ, неге Питер Пен өспейді? Жай ғана сиқыр ма, немесе әлде басқа себеп бар ма? Кейбір фанаттардың ойынша Питер Пен жай ғана бақытты бала емес. Ол Неверлендке көптеген балаларды әкеліп ұрлап кетеді. Теория бойынша ол Лондоннан балаларды дәл осы Неверлендке әкеледі. Неверленд шын мәнінде не? Кейбір теория бойынша Неверленд жай ғана сиқырлы әлем емес, ол балаларды ұрлап әкеліп дәл сол жерге ешқашан үйіне қайтпайтындай қылғызатын белгісіз арал. Теория бойынша Питер Пен әр балаларды әкелген сайын қуанады, себебі ол әр бала Неверлендке келген сайын Питер Пен жасарады. Иә достар, сіздер дұрыс естіп тұрсыздар. Питер Пен әр баланы ұрлайды және де өзінің өмір сүру уақытында мерзімін де созып отырады. Яғни шынында келсек, Питер Пен ол жасөспірім бала емес, ол мыңдаған жылдар бойы өмір сүрген қауіпті адам. Ал жаңа айтқан зұлым капитан Крюк ол біз ойлағандай емес. Ол негізінде жақсы адам. Ол да дәл осы Питер Пеннің тұзағына түскен кішкентай бала, және де оның қасындағы көмекшілер де дәл осындай кішкентай балалар. Жай ғана олардың жастары ұрланып, олар тез есейіп кеткен. Бірақ мультфильмде бізде барлығын керісінше көрсетеді. Питер Пен жақсы, ал капитан Крюк жаман, жолы болмайтын есуас адам. Иә, осы айтқан теориялардың барлығы жай ғана адамдардың ойыннан шығарылған нәрселері, бұл мүмкін болып қалуы деген. Бірақ та менің бір байқағаным, Питер Пен шынымен де зұлым болған, және біздің дәл осы келтірген теориямыз ол толықтай рас. Ал қалған 3 мультфильмді білмеймін. Сіздер өз ойларыңызды комментарийға жазып кетіңіздер. Иә достар, осымен видеомыз бітті. Видеоның соңына тіркеліп видеоға лайктарыңызды басып кетіңіздер. Егерде дәл осы бөлімнің екінші бөлімін шығаршы десеңіздер, онда мен сіздерден жай ғана 3000 лайкты сұрайтын боламын. Егер сіздер басып 3000 лайкты баспасаңыздар, мен келесі бөлімді шығаратын боламын. Ал енді сіздермен болған бұл меместер жаз, біз қоштаспаймыз. Біз келесі видеоларда